Елімізде 700 мың жуыққа мүмкіндігі шектеулі жан бар. Бұл туралы Елордада өткен жастар форумында Қасым Жомарт Тоқаев айтқан болатын. Президент қаржылай көмекпен қатар жүрек жылуымен бөлісудің де маңыздылығын атап өтті. Ақтөбелік қайырымдылық ілмегі волонтерлік бірлестігі де мұндай ұстанымды толықтай қолдайды. Зейнет жасына жеткен әжелер бос уақытын түрлі киім-кешек пен тұрмыстық бұйымдарды тоқуға арнаған. Олар 2 жылдан бері өңірдегі сәбилер мен қариялар үйінің қадірлі қонағына айналды. Қазір жылы шұлықтар мен жейделер, бас киімдер мен қолғапты қонауқаны қызу жүруде. Алайда олардың иірілген жіпті таппай қалатын кездері болады. Сондықтан мемлекет тарапынан қайырымды жандарға бағыт беріп, еріктілер бірлестіктері арасында байланыс орнаса дейді әжелер. Мен өзім көбірек неге дом мамаға, құрттай балаларға тоқуымын. Көйлек, кофточки, юбочки, носочки, пинетки, бас киімдер соны тоқуымын. Ал керек зат болса, мына нен тоқып атырмын, слитки қазір. Носочки, құрттай балаларға. Сосын, мынау просто сувенирчик. Соны керек зат тоқуымыз.